Бүгіннен басап, мәжіліс пен мәслихат депутаттығына үміткерлер өз кандидатураларын ұсына бастайды. Заңға сай, ол дауыс беру күннен 2 ай бұрын басталып, 40 күн қалғанда жергілікті уақытпен сағат 18:00-де аяқталады. Яғни партиялар 10 қарашадан бастап 30 қарашаға дейін тіркеледі. Депутаттарға қойылатын талап Қазақстан азаматы болуы, ел аумағында соңғы 10 жылда тұруы және жасы 25-тен асқан болуы тиіс. Айтқандай, жаңа талаптарға сай, саяси партия мүшелерінің 30% жасы 29 толмаған әйел адамдардан тұруы тиіс. Мәжіліс депутаттығы үшін кандидаттар 637 500 теңге жарна төлейді.